саламатсыздар ма құрметті әріптестер, мен талдықорған жоғары политехникалық колледжінің дене шынықтыру пәнінің оқытушысы ертанов мирас. Мен сіздерге бүгін онлайн сабақта өзін өзі қорғау тақырыбында өтемін. Сама бұрын деп. Ол үшін біз ең алдымен дене қыздыру жаттығуларын орындаймыз. Дене қыздыру жаттығуын орындап болғаннан кейін біз өзімізге ыңғайлы стойкамызды таңдап тұрамыз. Егер де сіз оңақай болатын болсаңыз, сіздің оң қолыңыз жақын тұсында, сол қолыңыз алдыға шығыңқырап тұру керек. Ал егер керісінше сіз солақай болатын болсаңыз, сіздің сол қолыңыз жақын тұсында, оң қолыңыз алдыға қарай шығыңқырап тұрады. Негізі бұл жерде айта кететін мәселе, сіз ұрған кезде, сол қолмен ұрған кезде сол аяқпен қадам жасап отыру керексіз. Қай қолмен ұрсаңыз да қолыңыз бен аяғыңыз бірге жүріп отыру керек. Сіз спортпен айланыссаңыз да, айланбасаңыз да бұл өзіңізге керек болады деп ойлаймын. Бізге қарсыласымыз ұрған кезде біз ұрған соққысына қолымызды қоямыз, блок деп аталады. Қойған кезде оң қолмен немесе сол қолмен қапталына келіп соққылар жұмсаймыз. А біздің қазір жасап жатқан жаттығуымыз, біз бірінші қарсыласымызға бірінші болып ұрамыз, оң қолмен сол қолмен ұрамыз, ұрып болғаннан кейін артқа қарай шақпен еңкейеміз. Оттяжка деп аталады. Оттяжкадан кейін оң қолмен және де сол қолмен қапталдан әкеп ұрамыз. Осыны 5-6 рет қайталаймыз. Есі керек ететін жайт, сіз қарсыласыңызға бірінші болып соққы жұмсасаңыз да, или қарсыласыңыз сізге соққы жұмсаса да, ең маңыздысы қорғаныс жайында ұмытпауымыз қажет. Әр соққан соққыдан кейін қорғаныс жайында ұмытпауымыз керек. Ол жайында қазір алдыңғы жаттығуда көретін боласыздар. Сол қолмен, оң қолмен екі соққы жұмсағаннан кейін оңға қарай уклон жасаймыз. И оң қолмен, сол қолмен соққы жасағаннан кейін солға қарай уклон жасаймыз да, ішке екі соққы жұмсаймыз. Назарларыңызға рахмет. Сабақтың пайдасы сіздерге тиеді деп ойлаймын.